құрметті гүл өсіруші достар, тағы да менен бір лайфхак. Мен гүлдерді өзінің дәнегінен отырғызғанды жақсы көремін. Ол үшін алдыменен мынандай жабық пластик ыдыстарға астына мақта салуға да болады, немесе салфетка қағаз салуға да болады. Дәнді мынандай алғаннан кейін былай себелеп шығамын. Мынарада байқасаңыздар, но пеларгония гүлі бөлмеде өсетін 5 дәннен үшеуі көтеріліп келе жатыр, біреуі жай енді ғана басын көтеруде. Ал мынау оның алдында отырғызылған керемет бөлмеде өсетін әдемі гүл 5-еуі болды, 2-еуі үлкейіп бірден көтеріле бастады дағы. Біреуі өте жай шығып жатыр, 2-еуі мүлдем шықпай қалды. Мына арада Пиноккио балконда үйде терезе алдында өсетін помидордың сорты өте жақсы шығады, және қалған бөлме гүлдерін де мен осылай отырғызып шығамын. Қой отырғызу бізге не үшін қажет? Гүлдердің қайсы өсіп шықпайтынын анықтағаннан кейін біз арнайы шағын кішкентай ыдыстар дайындап топырағын саламыз. Сол уақытта шықпай қалған дәнектерді әрине топыраққа отырғызбаймыз. Бізге міне осы үшін қажет.